жігіттер қыздар барлықтарыңызға сәлем сіздермен бірге мен князев ақжол бүгін біз сіздермен тригонометралық теңдеулердің екінші блогын ә, шығаратын боламыз олай болса бұл жерде қырық алты есеп екен жалпы а тобы мен б тобында олай болса бастайық мынаны син альфа қосу син бетта деген формулаға салу керек ол бізде екі синус қосу ғой значит бірінші қосылады бөлу екі енді косинус енді азайтылады олар 3 икс минус икс бөлу екі тең нөл так сонда үш иксқа иксті 4 төрт икс екіге бөлсек екі икс қалады үш икстан иксті азайтсақ екі икс екіге бөлсек просто икс қалады вот енді көбейтінді мынаның бәрі көбейтінді ғой көбейтінді нөлге тең болса жеке жеке нөлге теңестірсе болады былай ну екіні оң жаққа нөл ғой бәрібір сондықтан синус екі икс тең нөлге дейік сосын косинус икс тең нөлге дейік сосын екі икс тең болады так синус қашан нөл болады пи н да икс тең болады екіні бөлу қылып лақтырамыз так мында косинус қашан нөл болады тоқсан да және пика енді қарасаңыздар біздерде бұл екі ответті біріктіруге болады помните алдыңғы видеоурокта біз ответтерді біріктірген едік вот пи бөл екі бар и міне пи бөл екі бар міне бірдейлерді көріп тұрмыз ғой сондықтан оларды біріктірсе болады деп айтса, айтса болады шеңбер салайық вот давайте мына жерге бірінші мына пи екі деген жерде Н-нің орнына нөл берейік мысалы мында нің орнына нөл берсек онда вот мында нөл тұр деп ойлаңыздар нөлді екіге бөлсе нөл ғой бәрібір значит мына нөлді алады егер Н-нің орнында бір тұрса вот мында бір тұрса бірді пиға көбейтсе пи, пи де екіге бөлсе тоқсан вот мінекей пи бөлекі екіні қойса екі мен екі қысқарады да ғана қалады үшті қойса үш пи бөл екі мына жерде шығады то есть осындай төрт нүкте шығады екен енді мына жерге к ның орнына қойсақ онда пи бөл екінің өзі қалмай ма өйткені мына жерге нөлді қоямын пи ді нөлге өтсек оң жақ 0 болып кетеді да пи бөл екі қалады мінекей давайте оны үшбұрыш деп үш, үш пірш, и оны давайте басқа түспен алайын кішкенедеп егер мында к ның орнына бірді қойса пи бөл екіге пиді қоссақ үш пи немесе екі жүз жетпіс деген шығады енді қарасаңыздар домалақтар үшбұрыштарды да қамтып тұр то есть домалаққа кірген жауаптар үшбұрыштардың да жауаптарын алып тұр значит мен домалақтарды жазсам егер мына пи н екі деген мына домалақтарды жазсам онда оның ішінде үшбұрыштар да жатыр деген сөз ғой түсіндік то есть қараңыздар давайте былай мысалы мынау екіге бөлінетін сандар екі икс это екіге бөлінетін сандар деп ойлаңыздар ал мынаупик hmm. дейік мына пи бөл екі плюс пи к деген это беске бөлінетін сандар болсын егер мен екіге бөлінетін сандарды алсам иә ішінде беске де бөлінетін сандар болуы мүмкін ғой арасында мысалы он деген сан бар ол беске де бөлінеді мысалы жиырма деген сан бар тоже беске де бөлінеді егер мен екіге бөлінетін сандарды алсам ішінде беске де бөлінетін сандар бар значит мен екіге беске деп айтып отпай ақ екіге бөлінетіндерді алсам жеткілікті емес па вот ну енді анда он бес да деген сандар бөлінбей қалуы мүмкін енді или басқаша мысал көрсетейік когда мына бұрыштары бірдей болған кезде вот видите мінкей а пи мына жерде пи екі бұрыштары болған кезде кішісін алсаңыздар жеткілікті мына пи деген кіші ответ вот мына пи деген үлкен сан ғой пи н периоды периоды қайсында кіші соны алсаңыздар болады периоды қайсында кіші вот мына пи м период кіші значит осыны аламыз или мына ответтерге қарасақ қайсысында көбірек кружочектар болады сол дұрыс жауап болады ну то есть соны алсақ жеткілікті мына жерде қысқартпаймыз ешқашан бүйтіп синус пен мына квадратты ешқашан қысқартпаймыз ағайын бірінші мына синус квадратты бері әкелеміз минус синус квадрат деп ойлаймыз енді синустарды шарттассақ болады x түш, синус x-ті сыртынан шығарамын түбір асты косинус қалады азайту квадрат еді мына синус шығып кетсе просто синус қалмай ма вот енді жеке жеке нөлге теңестіремін синус x тең нөлге түбір асты үш косинус алу синус x тең нөлге вот видите егер мен мында мына жерден қысқартып вот түш асты үш кос син икс мінекей түбір асты үш кос син икс осыны алушы едім мына синус икс тең деген шықпай қалушы еді менде вот ол шығу үшін сондықтан біз оны қысқартпаймыз жақшан сыртынан шығамыз всегда так синус қашан нөл болады это пн да мына синус пен косинус қана болса оң жақта 0 болса всегда косинусқа бөлесіздер тангенсқа келтіру керекпіз түбір асты үш синусты косинусқа бөлемін тангенс тең нөлді болады тангенс икс тең түбір асты үшке x тең болады пи бөлінген үш плюс пик мыналар вообще ұқсамайды қараңыздар мында пи а мында пи бөлу үш ұқсамаса бөлек бөлек жауап болады мынау да жауап мынау да жауап вот рустимовадағы ответтерін қарасаңыздар кейде олар жақшаның сыртынан шығарып қояды жақшаның сыртынан шығарсаңыздар да болады шығармай ақ сөйтіп осылай қалдырып тастасаңыздар да болады вот мына жерде екі икс мешать етіп тұр ғой ашып тастайық давайте синус квадрат x минус 2-ден 1. Так, синус 2x деген 2 синус x косинус x. Солай мес па? Екі лет қысқат жүреміз. Вот, не қалды соң жүзеқ? Синус квадрат x минус син x кос x. Енді синусты жақшан сұртына шығарсақ болады мес па? Квадрат еді жақшан сұртына кетіп қаласа, просто синус қалады. Мұна синус кетіп қалады, қасында косинус қалады сонда мынау тең нөл дейміз сосын мына син икс минус кос вот. икс тең нөл дейміз вот x тең болады мына нөлде пикада. мына синус пен ғана косинус қана тұр ғой косинусқа бөлеміз бәрін тангенсқа келтіреміз сонда синусты косинусқа бөлеміз тангенс косинусты косинусқа бөлеміз бір тең нөл тангенс x тең бірге пи бөлінген төрт плюс п нғ мына жер ұқсамайды тоже видите мінекей мында пи ка а мында пи бөлу төрт деп тұр ұқсамайды ғой олар бір біріне ала мен ешқашан а вот мына бірінші епте ұқсайды во видите вот пи бөлу екі мына жерде де пи бөл екі сондықтан кішісін алдық вот келесі давайте косинусты сразу шығып тастайық косинус икс да үш синус икс азайтылған так кос квадрат еді біреуі шығып кетсе просто косинус қалмай ма бүйтіп иә тең нөлге жеке жеке теңестіріп косинус екс тең нөлге үш синус екс қ... үш синус екс қ... минус екі косинус екс тең нөлге деймін давайте бәрін косинус қа бөлемін так үш тангенс икс азайту екі тең нөлге үш тангенс ик тең екіге тангенс ик тең үштен екіге үштен да екі болса артангенс деп қалдыра берсек болады бүйтіп арктангенс үштен екі плюс пен а мына косинус нөл болады қаншада пи бөлі екі плюс пикада вот екеуі бөлек бөлек жауап болады мынаны кос альфа көбейту коз бетта деген формаға салу керек ол мынандай форма қараңыздар кос альфа көбейту кос бетта деген екіден бір потом жақша ашылады косинус дейсіздер да бірінші азайтасыздар альфа минус беtтa қосу дейсіздер енді косинус деп енді қосасыздар вот альфа плюс бетта сонда мынау альфа болып тұр а мынау бетта болып тұр ғой сонда екіден бір косинус деймін да бес тан икс азайтамын былай бес икс минус икс қосу косинус дейміз да бес икс қосу икс дейміз тең косинус төрт икс екіден бір бес тан иксті айтсақ төрт икс қалмай ма қосылған косинус алты x тең косинус төрт x енді қараңыздар мына бөліміндегі екіден құтылу үшін давайте бәрін общий екіге көбейіп тастайық былай сонда мына екі мен екіден бір қысқарады да жақшаның шығана ғана қалады қосылған косинус косинус алты икс тең екі косинус төрт икс вот екі косинус төрт иксті ті әкеліп алайық қараңыздар плюс косинус алты икс ол бергесі минус екі болып келеді бүйтіп косинус төрт икс давайте мына косинус алты иксті жазайық кос төрт икстен азайтасыздар екі кост төрт иксті типа т дан екі тны азайтсам минус ты қалмайы ма вот кос төрт икстен екі кос төрт иксті азайтсақ минус косинус төрт икс қалады кос альфа минус кос бетаға салу керек ол минус екі потом синустар кетпей ма иә бірінші алтыға төртті қосасыз он екіге бөлесіз бес икс синус дейміз тағы да алтыдан төртті азайтамыз екі екіге бөлеміз просто икс иә тең нөлге енді көбейтінді нөлге тең болса жеке жеке теңестірмейміз ба синус бес икс тең нөлге сосын синус икс тең нөлге бес икс тең нөл болса болады x тең пи бес а мында x тең пик мына екеуі тоже бірдей қараңыздар пик и пи бірде ғой сондықтан кіші, кіші аламыз вот просто логиканы түсіндірсек қазір это болады қараңыздар ә, ол үшін мен шеңбер саламын давайте мында ннің орнына 0 берейік бірінші тең болсын 0 болса 0 егер мен мында ннің орнына 1 қойсам пи бөлі бес шығады вот пиді беске бөлсең жүзі беске бөлсек отыз алты болады отыз алты Екі берсек жетпіс екі ма қанша Сонда шығады үшті берсек мына жерде шығады 4 берсек мына жерде а бесті берсек ннің орнына 5 берсек бес пен бес қысқарады пи ғана шығады мінекей мында вот былай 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 осы жерлер а мынаны үшбұрыш деп ойлайық давайте нөлді берсек к ның орнына шығады мінекей үшбұрыш бірді берсек пи значит мына дөңгелектердің ішінде үшбұрыштардың ответтері и так жатыр екен значит мен дөңгелектерді жазсам жеткілікті а ол p н бөлу бес болады жауап сонда мынаны син альфа көбейту симбаттаға салу керек тура осы формула мінекей тура осы формула просто ортасында қазір мына жерде минус болады ғой қараңыздар екіден бір косинус дейміз икс минус екі икс деймін енді азайту қоямын косинус x плюс екі икс плюс косинус үш икс тең нөлге екіден бір косинус икстан екі x азыйсақ минус икс қой а қа минус бәрібір емес ба азайту косинус x қа екі x қоссақ үш икс қосылған косинус үш икс Дайте бәрін екіге көбейтейін бай сонда мына астыңғы екіме мұна екі кетеді сонда косинус икс азайту косинус икс екіні былай көбейтеміз плюс екі косинус так үш икс болады сонда қараңыздар бірінші кос иксті жазып аламын минус кос үш икс плюс екі кос үш икс он жерден плюс кос үш икс қалады это как Минусты плюс екі т деген сияқты ғой минус т плюс екіт -та одан т ма мынаны кос альфа плюс кос беттаға салу керек екі косинус бірінші x қа үш иксті қосамыз 2 ке бөлеміз 2x қалады косинус енді аз 2x 2 ке бөлемін x қалады енді жеке жеке нөлге теңестіремін косинус 2x тең нөлге потом косинус x тең нөлге 2x тең болады косинус қашан нөл болады пи бөлу екі, екі да енді екіні былай төменге лақты жібереміз иә бөлу қылып пи а мында x тең болады пи бөлі екі плюс пи да болады сонда видите пи бөлі екі мен пи бөлу төрт ұқсамайды ғой ұқсамаса бөлек бөлек жауап мынаның өзі жауап мынау да жауап мынаны кос альфа көбейту кос бета дегенге саламыз екіден бір косинус давайте аз уже азайта берейік бірінші төрт азайтамын үш қалады қосу косинус деймін да енді қосамын иксқа төрт иксті қоссам бес x болады косинус бес x вот давайте бәрін екіге көбейтіп тастайық сонда косинус үш икс плюс косинус бес x тең екі косинус бес x мынаны бері әкеліп аламыз косинус үш x осы косинус бес x азайту екі косинус бес x так косинус үш cos 5 икстан азайтамын екі cos 5 иксті минус кос 5x қалады енді мынаны кос альфа алу cos беттаға саламын ол минус екі и чиста синустар кетеді бүйтіп бірінші x x бес 8 ді сегіз екіге бөлеміз төрт икс синус дейміз да үштен бесті азыйытса екі ғой екіге бөлеміз просто x. енді нөлге теңестіреміз жеке жеке синус 4 x тең нөлге синус тең нөлге 4 x тең болады нөл болады пин да төртті бөлімге лақтырамыз Pn бөлі бөлу төртке икс тең нөл болады пикада сонда видите мінекей пика мында пин мына кішісін аламыз сразу пи бөлі бөлу төртті келесіе мына жерде косинусты жақшан сыртына шығарсақ болады бүйтіп вот сонда үш синус икс минус бес косинус икс тең нөлге енді жеке жеке нөлге теңестіреміз косинус х тең нөлге үш синус х азайту бес косинус х тең нөлге так нөл болады бізде тоқсан да ғой пи бөлу екі плюс пи н пи бөлу екі че та не жаздым мында мына жерде бәрін косинусқа бөлемін былай сонда синді косқа бөлсек тангенс кост коқа бөлемін бес үш тангенс икс тең болады беске тангенс икс тең болады бес бөлінген үшке арктангенс тангенс деп ұрып жібереміз арк бес бөл үш плюс иа мынаның mm -hmm. бәрі общий форма қараңыздар кос кос син син кос кос син син деген мынандай форма ғой қараңыздар вообще косинус альфа плюс беттаның формасын береді бұның бәрі это cos альфа cos бетта минус син альфа син бетта видите альфа лар бірдей мұнда типа x, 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 cos cos x, видите бірдей значит бәрі косинус үш x, қосу ортада минус болса таңба ауыспайд ма косинус та қарама тең минус ден бір вот сонда косинус 4x-тен минус 2-ден бір x x тең плюс минус мынау бізде пи минус бола салмай ма иә ар косинус екіден бір так ар косинус екіден бір деген қай градуста болады так косинус екіден бір болады бізде алпыста плюс екі пи н дейміз төрт икс тең үшті лақтырсақ үш пидан пи азайтсақ екі пи бөлу үш плюс екі пи н енді төртке бөлейін бәрін даайте мында екі мен мына төрт қысқарады да астында екі қалады а екі мен үш көбейтіліп алты болады астында екі мен төрт қысқарады да мында екі қалады дұрыс пи 2 бөлу екі дейміз вот мына жерде мен сен альфа плюс симбеттаға салу керекпін бірақ мен егер алғашқы екеуін алсам былай сен икс қосу сен екі иксті альфа плюс симбеттаға салсам ол қазір екеуін қосып екіге бөлу керек қой то есть иксқа екі қоссақ үш икс екіге бөлсек бір жарым бөлшек болып қалады значит мен бөлшек болмайтындай вариант табу керекпін ол үшін син x пен син үш иксті біріктіру керекпін давайте екеуін бірінші бірге жазайық қосу син үш икс қосылған син екі икс тең нөлге енді мына алғашқы екеуін формулаға саламын екі синус бірінші екеуін қосамын бөлу екіге потом косинус деймін да енді азайтамын бөлемін плюс синус 2x, 2x. 2 синус так, 4-тек көрсек 2x, косинус x, жұққа минус жұқпайдалдыңыз. плюс синус 2x. синус 2x-ті жақшан сатын ашығым. 2 косинус x, қосу 1, тенгін өлге. синус 2x, 0-ге. 2x-тен болады пи-нға. x-тен пи-н бөлі 2. Емін ажақшан жазамыз. 2 косинус x плюс 1-тен 0-ге. 2 косинус x-тен минус 1-ге. Косинус x-тен минус 2-ден 1-ге. Вот. Менда айте бұны шырақ. Минус а деген формула ғой. x-тен болады плюс-минус пи минус так екіден бір болады бізде алпыста пи бөлу үш плюс екі пинда плюс минус үшті береміз мынаған да? екі пи бөлінген үш плюс екі пин вот кстати жауапта біреуін н біреуін к деп алу керек синус екі иксті ашалайық екі синус икс косинус икс давайте мынаны оң жақтағын бері әкелейік минус екі түбір асты үш косинус квадрат x, тек нөлге екі косинус иксті жақшаның сыртына шығарып тастаймыз вот сонда синус қана қалады мұнда екі шық кетті ғой түбір асты үш косинус шық кетті значит просто косинус шығады жеке жеке нөлге теңестіремін вот косинус иксті нөлге теңестіремін потом мына син x минус түбір асты үш косинус иксті нөлге теңестіремін тоже косинус нөл болады бізде қашан это тоқсанда плюс пика дейміз мынада бәрін косинусқа бөліп тастау керек сонда синусты косинусқа қосек тангенс икс коспен мына кос кетіп қалады минус түбір асты үш тең нөлге тангенс икс тең түбір асты үшке қашан түбірасты үшті береді тангенс алпыста пи бөлу үш плюс пика да мында че плюс вот екеуі бөлек бөлек жауап болады өйткені пи бір екі мен пи бір ұқсамайды мынаны сол жағын формула саламыз син альфа плюс син бетта деген ол екі синус бірінші екеуін қосамын болады x қосу үш x бөлу екіге косинус істейміз енді азайтамыз x минус үш икс бөлу екіге екі синус екі x сонда екі синус иксқа үш икс 4, төрт екіге бөлсек екі x косинус x қалады мынаны бері әкелік. минус екі синус екі икс тең нөлге екі синус екі иксті жақшаның сатын ашарам. косинус азайту бір енді жеке жеке теңестіремін синус екі иксті нөлге теңестірсек пика екіні асын ақтырамыз, пика бөлі екі косинус x минус бір тең нөлге вот косинус x тең бірге x тең болады екі пинге по идее мынанан екі пин дегендегі ннің орнына бірді берсек екі пи болмай ма мынадан да екі пи алуға болады когда к ның орнына төртті берсем егер ның орнына төртті берсем тоже екі пи шығады значит кішісін алсақ бола береді ана екі пи деген жауап мына пика бөлу екінің ішінде жатыр ғой вот тоже самое жасайық синус квадрат иксті ашайық ә, жазайық қосылған екіден бір мына синус екі иксті ашып тастайық это екі синус икс косинус икс так бірде де ашсақ болады ғой квадрат x плюс косинус квадрат -екс. біз оларды жойсақ болады мынаке жойылып кетеді мыналар вот сонда ә, кос квадратты бері әкелемін мына екі мен екі қысқарып кетеді так синус x, косинус икс мынау белгісі минус кос квадрат болып жазылады тең нөлге косинустарды жашаның сыртынан шығарып тастаймын ғой бүйтіп сонда синус x азайту косинус x қалады сонда косинус x тең нөлге синус x азайту косинус x тең нөлге вот косинус бізде қашан нөльде болады то тоқсанда нөл болады бізде сонда мен қазір былай жазамын hmm, x тең пи плюс пик да а мынаның екі жағын да косинусқа бөлемін сонда тангенс x минус -те. бір тең нөлге тангенс ик тең бірге бір болады бізде қырық бесте пи бөлу төрт плюс пи енді бөл төрт пен пи бөлу екі ұқсамайды бір біріне так что жауаптар так да, кеттік түбір асты косинус квадрат х минус нөл бес дейміз да синус х x это 2 синус х косинус х тең нөлге түбір косинус квадрат тимді да нөл екіге бір ғой ол жерді жазбай ақ қоямын бірді синус х косинус х давайте косинустарды жақшаның сыртынан шығарамын мен косинус х деймін да түбір косинус х так мына косинус кетіп қалса синус икс қалады сонда жеке жеке нонерді теңестіремін косинус икс тең нөлге түбірасты үш косинус икс азайту синус икс тең нөлге так косинус қашан нөл болады бізде тоқсанда пи бөл екі плюс п н мына жақта екеуін косинусқа бөлейік всегда кстати тангенсқа келтіресіздер всегда вот минус тангенс икс тең нөлге тангенс x-тен түбірасты үшке x-тен пи бөлу плюс пи каға а мынаны а төрт минус б төрт деген формулаға саламыз бұны өттік қой иә өрнектерде ол кос квадрат минус син квадрат қысқаша көбейтуге саламыз ғой андай кос квадрат плюс син квадрат деп ашып аламыз плюс син квадрат тең бірге мына қосуы бізде бірді береді а мына айырымы айырымы косинус екі альфаны береді ғой вот алдында екісі бар еще тең бірге сонда косинус ек екі икс тең бір бөлінген екіге екі икс болады плюс минус пи бөлу үш плюс екі пи каға. енді мына көбейту екіні былай лақтырып тастаймыз ғой это бөлу болып барады да алты болады мына жерге де екі келеді былай сонда пик а ғана қалады вот оның формасы мынадай ғой қараңыздар а 4 минус б төрт дегенді это как а квадрат минус б квадрат сияқты ашамыз ғой а квадрат минус б квадрат деген а минус б потом а плюс б емес па ал а төрт минус б төрт болса наоборот екіге бөлінеді дәрежелер а квадрат минус б квадрат а квадрат плюс б квадрат осы форма қолдандық келесі мына жерде жақшаны ашып керек енді деген бір өстіруға мынаны кос альфа плюс беттамен шығару керек қараңыздар екі кос екс кос пи бөлу алты плюс плюс болса минус болады ғой енді екі оған да көбейтілмей ма иә екі екеуіне де көбейтледі ка көбейткіш қой ол син икс син пи бөлу алты тең түбыр асты үш косинус икс енді қараңыздар косинус икс косинус отызың это екіден бір деген санды береді к син синус отыздың а ойбай косинус отыз түбір асты үш бөлу екіні береді екіден бір емес түбір асты үш бөлу екіні береді это синус отыз екіден бірді береді түбір асты үш косинус кетеді сонда түбір асты үш косинус екс. минус екі мен екі кетеді сонда синус қалады синус x тең түбір асты үш косинус икс мынау жойылып кетеді ғой мына бізде жойылып кетеді қысқару деген ұғым бар и жойылу деген ұғым бар вот адан а ны азайтуға болады бізге вот жойылады а вот мында екі а тең екі а квадрат тең а десе мынау бізде қысқарады бұл жойылмайды вот сондай екі түрлі ұғым бар да вот бізге жоя беруге болады мынау қысқарта алмаймыз вот жойылғанда нольді береді ғой пием бе екен он алтыда жауабы он алты да пика дұрыс кеттік он жеті мынаны біз не істесек болады мына екі синус дегенді екі рет жазсақ болады ғой былай синус үш икс минус синус икс минус синус икс деп екі рет жазып аламын былай тең нөлге сонда мынаны мен син альфа минус син бетта деген формаға саламын ғой екі синус бірінші азайтпаймын ба иә үш икстан иксі азайтамын екі икс екіге бөлемін икс қалады косинусты енді қосам бұл жолы үш иксқа қосам иксті төрт икс екіге бөлемін екі икс қалады минус синус икс енді мына синус икстарды жақшаның сыртына шығарамыз вот екі косинус екі икс азайту синус икс кетіп қалды бір қалмай ма онда азайту бір так мына түсіндім екен балалар түсінбесек қазір жазып жіберейін мен мында тағы бір шақ қосып екі синус бірінші азайтамыз үш икс алу икс бөлу екі потом косинус үш икс қосу икс бөлу екі азайту синус болады осы шақ потом осыдан кейін мынау шықты енді жеке жеке теңестіреміз синус ик тең нөлге қашан нөл болады пикада 2 cos 2x минус 1 тен 0-ге. Косинус 2x тен 2-ден 1 болады, 1 ары болады, 2-ге 2-ден 1-ға көрсе болады. 60-та π/3 2πk-да и 2-ге өрсең жетіп. π бөлінген 6 плюс πn. Ну, пика. нан біз тангенс альфа плюс тангенс бетта деген формула салсақ болады ол қалай мынаның бәрі целиком альфа мынаның бәрі целиком бетта қараңыздар тангенс альфа қосу тангенс бетта дейді тангенс альфа деген не ол это синус альфа бөлінген косинус альфа тангенс бетта деген не ол синус бетта бөлінген косинус бетта ортақ бөлімберміз кос бетаны мында берем а мына кос альфаны мына жаққа беремін иә оң жаққа сонда үстінде син альфа кос бета плюс син бета кос альфа бөлінген кос альфа үм, кос бета шығады а бірақ бұл келмейді ғой қазір бұған кемейді значит басқаша шығамыз кеттік былай тангенс x плюс жиырма мына жетпіс дегенді 90, -20 But, 90, -20 бі? Анда 90 минус қосу 20 деп жазсақ болады ой былай волады тоқсаннан жиырманы жетпіс емес па ана жерден қазір тоқсаннан кейін минусты жақшан шығарып жіберемін қосу жиырма қосу тангенс дейміз да тоқсан деймін да минусты жақшаның сыртына шығарамын ішінде жиырма плюс икс қалады тоқсанда не істейді ол ауысады қазір x плюс жиырма тангенс емес Катангенс қауыс кетеді жиырма плюс икс вот катагенс дегенді қазір бір бөлу тангенс де де. деп жазсақ болады давайте тангенс x плюс жиырма Катангенс дгенді бір бөлу тангенс бірақ орындарын ауысырып жберсем болады x плюс жиырма деп былай и мына тангенс x плюс жиырманы т деп ойласақ болады қараңыздар тангенс x плюс жиырманы как т деп ойласақ болады сонда мынау т қосу бір бөлу т тең екіге т берем. беремін берем сонда мына жерде т квадрат плюс бір тең екі т тұ квадрат алу екі т қосу бір тең нөлге бір деген это бір мен бір ғой екі шығу үшін плюс плюс болды бірді әкеліп теңестіреді екенмін ғой значит тангенс x плюс жиырма тең бірге сонда x плюс жиырма тең болады бір деген қай сандар қырық бесте ғой плюс пека мынау п төрт дегенді қырық бес деп жазайын плюс жиырма былай барса минус жиырма болып барады иә қырық бестен жиырма са жиырма бес орнына жүз қоямыз вот егер мынау мынандай болса мына теңдеуді шешіңіз дейді давайте мына косинус екі иксті бері келік косинус x, sin синус икс азайту косинус 2 икс тең нөлге косинус 2 иксті жақшаның сыртына шығарып тастаймын вот сонда синус икс азайту бір қалады солай емес ба? енді жеке жеке нөлге теңестіремін косинус 2 икс тең нөлге пи 2 екі плюс пи ға енді екіге бөлеміз бәрін пи бөлі түрт плюс н бөлу екіге синус x алу бір тең нөлге синус x тең бірге x тең пи бөлу екі плюс 2 пи енді мынандай аралық берілсе значит н мен к ның орнына сандар бермейміз ба иә кеттік н тең нөл болсын x тең болады пи 4 төрт плюс пи нөл екі сонда пи бөл төрттің өзі қалады екен нөлді көбейтсе мына жақ нөл болы пи бл төрт қырық бес қырық мына аралықта жатыр ма жатқан жоқ значит бұл жауап болмайды мына минус қасына минус жауап болмайды n тең бір пи бөлі төрт плюс пи көбейту бір бөлі екі маған екіні ортақ бөлімге келемін екі пиға пиді да қоссақ үш пи бөлу төрт а жүз деген градус жүз отыз жатыр ма аралықта мына тоқсан мен жүз сексен жатыр әрине жүз отыз бес жауап болады келесісін берсек конечно аз кетеді уже вот мында мынаны алайық кеттік к тең нөл болсын онда х тең пи бөлі екі плюс пи көйті нүл. Тойс, пи бөлі екі пи көбейту нөл то есть пи екі шығады тоқсан тоқсан жатыр ма жатқан жоқ өйткені мында тең жоқ мында тоқсанды -да алмайды андай қатаң болып тұрған жоқ қой тоқсанға хорошо значит бұны алмайды тоже значит бірақ ғана жауап жүз градус сондай ғой деме а төрт минус б төртқе салу керек қой бағанағы кос квадрат минус син квадрат потом кос квадрат плюс син квадрат деп жазамыз мына плюсы бізге бірді береді а минусы бізге косинус екі alfаны береді екі икс тең нөлге нөл болады бізде тоқсан да и через пи саны қайталанбай ма былай енді екі икс десе екіге бөлеміз сонда астындағы екілер көбейтіліп төрт болады плюс ен бөлу екі о кеттік мына жерден синус икі иксті кеттік былай екі синус квадрат икс азайту біраз асты да синус икі икс қалай ашылады екі синус икс көбейту косинус икс жақшаның сыртына екі синус иксті шығарып тастасақ болады сонда мында синус икс қалады так екі синус икс кетіп қалды ғой түбір асты үш косинус икс қалады жеке жеке теңестіремін синус икс тең нөлге синус икс азайтылған түбір асты үш косинус икс тең нөлге вот енді синус қашан нөл болады соны жазу керек керекпімес памен бі, ә, синус бізде нөлді береді это у нас ә, пикада пкда мына жерде косинусқа бөліп тастаймыз бәрін сонда тангенс икс минус түбір түш тең нөлге тангенс икс тең алпыста ғой пи бөлу үш плюс пи әнда. енді мынандай аралық берілген ғой сан беру керек каның орнына k Ка тең нөл болса пи ді нөлге көбейтеміз мында нөл болады Нөл деген жатқан жоқ өйткені жай жақша тұр мынандай тік жақша қойған жоқ ғыл видите тік жақша болған жоқ сондықтан жай жақша болғандықтан мен оны ала алмаймын k тең бір болса бірді пиға көйтес, пи ға көбейтесіз пи шығады жүз сексен а ол в общем жатқан жоқ қой мұнда вот енді ннің орнына сан бере береміз кеттік n тең нөл болса пи бөлу үш плюс пи көбейту нөл сонда пи бөлу үштің өзін береді ол бізде алпыс алпыс жатыр ма нөл мен жатыр әрине енді қазір бірді берсем асып кетеді ғой мұнда типа мынау пи бөлу үш алпыс қой ал мына пи деген это жүз сексен бір сонда екі жүз қырық ал асып кетті ғой жатқан жоқ сонда алпыс қана болады жауабы или пи бөлу үш не деген алпыс деген дұрыс ә, мына жерде не істек болады екеуінің де дәрежесін төмендетіп тастасақ болады квадраттан құтылу үшін помните йтып қой квадраттан құтылу үшін дәрежені төментуге салу керек түбірге салмаймыз синус квадраттікі не ол бір минус косинус 6 икс бөлу екі тең үш көбейтілген косинус квадраттікі плюс болады иә косинус алты икс бөлу екі екілерді қысқартамын бір минус косинус алты икс тең үшпен жақшаны ашамын былай үшті бірге и потом үшті косинусқа үш косинус алты икс мынаны былай лақтырамын төрт косинус болып барады төрт косинус алты икс үшті бере әкелемін бірден үшті азайтсақ минус екі косинус алты х тең ну төрт пен екі қысқарып екіден бір ма вот алты икс тең плюс минус пи минус пи бөлу үш дейміз ба минус аға қалам, саламын иә екі пи к алты х тең так үшті берсек үш пи ден пиді азайтсақ

cos2x бөлі 2 плюс 1 плюс cos4x бөлі 2 екенің аргументті кесілейм. Енді мұнда 3-ті кесілеймдік, әзір cos6x бөлі 2 1 плюс cos8x бөлі 2, тен 2. Енді мұнда бәрінде екі тұрғым. Оң жаққа да екіні бересі саң бола, бұл да ортақ бөліміретінде. Сонда 1 плюс косинус екі x плюс бір плюс косинус төрт икс плюс бір плюс косинус алты x плюс бір плюс 8x, тен 4, тен. енді бөлшек жазадым да просто бірлердің бәрін қоссақ 4 болмай ма мында бір екі үш төрт ол мына жақта 4 пен жол кетті енді қалғандарынан формула құрау керекпін ол үшін мен былай құрайын қараңыздар кос төрт иксті кос алты икспен 4 өйткені төртке алтыны қосса он ғой ал мында екіге сегізді қосса он видите қосындылары бірдей де беріп тұр соларды біріктіремін мен вот былай жазылайын. кос төрт икс плюс кос алты икс это бір команда ал кос екі икс пен косинус сегіз икс это басқа команда деп ойлайсыздар сонда мынау екі косинус бірінші екеуін қосу керекпін ғой иә төртке алтыны қосамын он екіге бөлемін 5x. Енді косинус болады да 4-тен алтын минус 2, 2 көрем 1 бұрсы болады. Мұнда тоғыш сағамай 2 косинус 10 болады, 2 көрем 5x. Азайтам 6, 2 көрем 3x. Енді жақшаның сұртына 2 косинус 5x ті шарсақ болады. 2 косинус 5x ті жақшаның сұртына шарам. Ишінде косинус x қосылған косинус 3x қалады мынаны косинус бес иксті теңестіремін нөлге бес икс тең пи бөлі екі плюс пикаға беске бөліп тастаймын бәрін екі бесің он болады плюс пи бес вот енді мынаның ішін теңестірейік косинус икс қосу косинус үш икс тең нөлге мынаны кос альфа плюс кос беtтаға косинус иксқа үш икс қоссақ төрт екіге бөлеміз екі икс косинус азайтамын екі екіге бөлемін бір икс просто сонда давайте мындай жазайық косинус екі икс тең нөлге дейміз и косинус x тең нөлге дейміз сонда екі x тең болады пи бөлі екі плюс пи н ға екіге бөліп тастаймыз пи пи бөлу мында нөл деген пи бөлу екі плюс ә, пи вот жиырма ә? үш жиырма дұрыс жауаптар тұр келесі жиырма төрт мына жерде екі дейді косинусқа қосамыз косинусты и ол екіні береді дейді вообще косинус максимально қандай сан болуы мүмкін косинус максимально бір деген санды береді ну то есть ол бірден асып кете алмайды мысалы екіні алу үшін это бір жарым мен мысалы нөл жарымды да нөл бесті де қосса екі шығады хорошо мына косинус это нөл бесті беруі мүмкін ал мына косинус бір жарымға тең бола алмайды ғой значит екіні аламын только тогда когда мына бірінші косинус та бірді береді екінші косинус тоже бірді беретін болады именно осы кезде ғана мен екіні ала аламын қалған кезде мыалыхорошо косинус мысалы нөл бесті беруі мүмкін бірінші косинус екінші косинус сонда бір жарымды беру керек болып қалады да чтобы екіні беретіндей а ол бір жарымды ала алмайды ешқашан вот жеке жеке бірге теңестіремін бұны именно осындай есепті бір бізде екі пи кда болады сонда екі пи к бөлінген үште болады бес икс бөлу екі тең екі мынау былай барады да төрт пи n бөлу бес енді логика мынандай екеуі де одновременно бірді беру керек одновременно бірді беру керек мысалы қараңыздар мынау екі күн сайын үйге келеді а мынау үш күн сайын үйге келеді десе екеуі бірге қанша күн сайын үйге келеді алты күн сайын үйге келетін болады сол себепті үстілерін бірдей келтіре салу керек мынаны екі пиканы как то төрт пинге келтіру керек ну үстін еке өйтіп салу керек қой төрт пика бөлу алты деп те жазса алады да, үстілерін ортақ бөлімге келтіреміз н то есть бірдей келтіреміз периодын табу үшін төрт пе н болады жауап сонда төрт пен ғой иә иә төрт пик вот енді мына жерде не істейміз син альфа плюс син синбетаа салған келмейді мында та тадеп а мына жақтан былай істеу керек екен ғой вот смотрите синус икксті ашайын қараңыздар синус икс қосылған екі sin x cos деймін мынаны бері әкелемін минус деймін да x минус екі косинус квадрат x тең нөлге мына жақтан синус иксті жақшаның сыртына шығарайын алғашқы екеуінен бір плюс екі косинус x қалды ал жақтан минус косинусты шығарып тастаймын бір қалады а минус косинус шықты ғой плюс қалады екі косинус x. вот енді жақшаларды мына бір 1, плюс екі косустарды жақшаы сыртына бір плюс екі косинус икс деймін да сонда ішінде син икс қалады азайту кос икс тең нөлге енді жеке жеке теңестіремін бір плюс екі косинус икс тең нөлге екі косинус икс тең минус бірге косинус икс тең минус екіден бірге плюс минус пи минус аркосинус косинуспен да? шығады иә пи минус пи бөл шпен давайте сразу екі пи бөлу үш деп жаза мен плюс екі пи к вот енді мында синус икс алу косинус икс тең нөлге барлығын косинусқа бөліп та тастаймыз бүйтіп сонда тангенс икс алу бір тең нөлге тангенс икс тең бірге икс тең пи бөлу төрт плюс пи нға Пара-пара-пам-пам-пам. мына жерде бұрыштар келмейді қара бес x бес x алты x келмейді төрт x үш x келмейді ғой жеке жеке формула саламыз ғой мынаны син альфа көбейту син беттаға саламын мынаны это екіден бір косинус бірінші азайтамын вот бес x алу төрт x азайту косинус бес x қосу төрт x деп ал мына екеуін тоже формулаға саламын екіден бір мына ортада плюс тұрады просто алты x алу үш x қосу деймін болады осыны алты x қосу үш x болады тең нөлге екіден бір мынау қаншаны береді косинус x қалады мында а беске 4 оссақ тоғыз x болады екіден бір алты 6 үш иксі айытсақ үш x қалады ғой алтыға болады мына екіден бірлерден құтылу үшін давайте бәрін еке көбейтіп тупа тупо екіге көбейте саламын косинус x алу косинус тоғыз x қосылған косинус үш x қосылған косинус тоғыз икс ну нөлді екіе көбейтсек нөл ғой бәрібір 9 тоғыз тар жойылды вот. осыны жойылды деп атайды вот қысқарады когда көбейтінді болып тұрған кезінде андай біртіндеп қысқартса қысқарады қалғандардан қазір кос x қосу косинус үш икстардан формула құрастырсақ болады Это 2 косинус. Бірінші 2-е оң қосам. x қосу 3x бөлі 2. Енді косинус x алы 3x бөлі 2 дейміз. Тұрт ек келсек 2x. Екінек келсек x. О, да айты жеке-жеке теністерік мұнда. Косинус 2x-тен 0-ге 2x-тен пи бөлі 2 плюс пи-анға енді екіге бөліп тастасақ болады ғой былай пи бөлінген төрт плюс пи н бөлу екіге сосын косинус икс тең нөлге икс тең пи бөлінген екі плюс пи каға ох қолымыз ауырып кетті ғой тегі жиырма 20... қаншасын келдік жиырма жеті келесі есепті шығарайық вот жиырма жеті бізде мында бийтеді ну анда минустарды алдына шығарп тастсақ боладыда мысалы а давайте сперва синус екі ашайық это екі синус икс косинус икс минус былай алдына шығады минус синус икс а мына минус алдына шықпайды хорошо шыға ол жұп қой косинус икс минус бір мына жерден синус иксті шығарайық вот синус шығарамын екі косинус x алу бір деп тұр мынаны минус қып бері әкелейік екі cos x плюс бір тең нөлге қараңыздар синус x деймін екі косинус x алу бір мына жерде минусты жақшаның артынан шығарайын екі косинус x алу бір қалады тоже осылай енді мына екі косинус x алу бірлерді шығарып тастасақ болады ғой былай екі кос 1 минус бірлерді шығарамын сонда синус x азайту бір қа өйткені мынау шығып кетті син x қалды мынау шығып кетті орнында бір қалды сонда қараңыздар екі ойбай екі косинус x алу бір тең нөлге екі косинус x тең бірге косинус x тең екіден бірге синус икс алу бір тең нөлге синус икс тең бірге так екіден бір болады қай градуста пи бөл үш плюс екі пи да так бір болады бізде екі пикада вот а бір болады то тұр синус бір болады екі пикда емес қой ол косинус қой бір так синус бір болады бізде тоқсанда пи бөл екі плюс екі пи пикада болады ма жауабыөз жиырма 27... жеті плюс минус пи бөлу үш и пи бөлу екі дұрыс иә мына жерді көрейік так отыз дегенді давайте мына алпыс дегенді да өзгертейін мен Әді синус x плюс отыз дейміз мына алпыс дегенді 90 минус деп жазсақ болады бай бір плюс косинус екі икс дейді а давайте мынаны бірді де косинус екі иксті де ашып тастайық бірді ашсақ ол қалай ашылады косинус квадрат плюс синус квадрат плюс синус квадрат ал косинус иксті ашсақ косис квадрат минус син квадрат деп ашылады иә солай ғой вот бірді аштым мінекей мына екеуі это бір а мынау это косинус екі иксті аштым синус квадрат кетті енді қараңыздар мына жерден тоқсаннан минусты шығарып тастаймын қазір қараңыздар былай синус x плюс отыз осылған косинус деймін да тоқсан потом минусты шығарып тастаймын жааның сыртына отыз минус икс қалады ішінде неге 30 минус икс вот жақшаны ашсам мінекей минус отызды беріп тұр а мынау минус пен минус плюс иксті береді мындағы тең екі кос квадрат x деймін өйткені кос квадратқа кос квадратты квадрат ба. 90 н істейді ол ауысып кетеді қазір вот синус x плюс отыз қосылған да ауысады да синус отыз минус икс береді таңбасы плюс өйткені тоқсаны азайтса та бірінші рек деген сөз косинус квадрат x. енді мынаны син альфа плюс син бетта деген формаға салу керек ол екі синус екеуін қо, қосу тұр ғой онда екеуін қосам, қосамын вот икс плюс отызға қосамын отыз минус ті Бөлем екіге косинус стеймін енді азайтам. x плюс отыздан азайтамын отыз азайту мен мына азайту плюс болады да иксті береді бөлу екі мынаны бері әкелсем болады алу екі кос квадрат x деп сонда мына жерде x та жойып кетеді отызға отызды қоссақ алпыс екіге көлсек отыз вот синус отыз қалады а мында наоборот отыздар жойылады екі x екіге бөлсек просто x қалады минус екі косинус квадрат икс синус отыз деген қанша екіден бір косинус икс минус екі косинус квадрат икс тең нөлге екілер кетіп қалады а мында косинус иксті жашаның сыртына шығарсақ болады бір минус екі косинус икс тең нөлге енді жеке жеке теңестіреміз косинус x тең нөлге значит ол тоқсанда пи бөл екі плюс пи да потом жақшаның ішін айтамын бір минус екі косинус икс тең нөлге екі косинус икс тең бірге косинус икс тең екіден бірге а екіден бір болады пи бөлінген үш плюс екі пи к да вот келесіне кеттік жиырма тоғызыншы есепте Ә, дәреже төментейік бәрінен мысалы мында син квадрат деп тұр ғой это бір минус косинус алты икс бөлу екі ал мынау бір минус косинус сегіз икс бөлу екі бес икс дейді он икс болды иа екіге көбтсек бөлу екі бір минус косинус алты екі он екі икс бөлу мына бөлу екілерін қысқартып тассақ болады ғой бәрін де теңдеудің екі жағына тұр да бәрін екіге көбейттім деп ойласаңыздар былай көбейтемін екіге былай не қалды соны жазайық бір минус косинус алты икс қосылған бір минус косинус сегіз икс тең болады бір минус косинус он икс қосылған бір минус косинус он екі бірдет тоже жасақ болады бірге бірді тоссақ екі мына жақтағы екі мен кетеді вот и бәрін минус бірге көбейттім деп ойлайық кеттік минус бірге көбейтемін косинус алты икс қосу косинус сегіз икс тең косинус он икс қосу косинус он екі икс дейік деп енді қайсыларын біріктіру керек чтоб қосындысы бірдей болу керек қо так алтыға он екіні қоссақ 18, сегіз онға 8 қоссақ 18 сегіз келеді екен значит мына кос алты x пен кос он екі иксті біріктіру керек қараңыздар кос алты x минус кос он екі деп бері әкеліп алайын оны вот мында кос сегіз x деймін азайту кос он x мынаны кос альфа минус кос беттаға салайын ол минус екі и синус иә бірінші қосып 2 бөлем. Енді синус азайтып 2 бөлем. Қосу а, ә, қосу, қос андазыту ғой, тож минус -2 вот тож формада. Минус -2 и синустар кетеді. 8x азайту 10 ада қосу дейік бірінші. Бөлі -2 синус 8x алу 10x бөлі 2 қараңыздар минус екі синус 18 екі көрсек 9 тоғыз синус так 6 екіге бөлсек үш x бірақ мында айтылса, минус 6 ғой Минус тұрады да алдынан шығып кетеді мына жерді плюс бай. минус екі синус сегізден онды это минус екі екіге бөлсек минус бір алдына барады да ол плюс болады қосу екен ғой бірінші мында ладно бәрібір без разницы ғой так он сегіз екіге тоғыз а мында онда синус икс қалады вот енді жақшаның сатына, екі синус 9 иксті шығарып тастасақ болады сонда синус 3x қосы синус икс қалады оны қазір тағы да формула салу керек кеттік мына синус тоғыз иксті нөлге теңестіріп алайық синус тоғыз икс тең нөлге тоғыз икс тең ға икс тең пиен бөлі тоғызға. Пиен бөлі тоғыз. Енді мұнаған кеттік. Синус 3x плюс синус x тен нөлге. Бұл бізде 2 синус қосуғы. Зәне бір қосам 3-ке 1 достақ 4, ке өлеміз 2x. Енді 3-тен бір қосам 2, 2-ке өлем x. Сонда синус 2x тен нөлге. Сонда x тен болады пиен бөлі 2-ке. Пиен бөлі 2 деп сау жүзек ал косинус нөл болса пи бөлі екі плюс пикада вот по идеме пи н бөлі екі мен пи бөлі екі плюс пиканы біріктірсе болады мына мынаны алса болады міне и потом мұнан аламыз Сонда қой, деймін да дұрс. Мұнаны косинус екі иксті аштысық. тастайық хорошо давайте через ә косинус 2х андай үш формасы ғой негізі вот косинус 2х деген косинус квадрат минус синус квадрат деп ойласа болады одан бөлек екі кос квадрат минус бір десе болады одан бөлек 1 минус 2 син квадрат десе болады сонда косинус 2х мен ашам сөйтіп 1 минус 2 син квадрат деп ашсасам болады тең sin квадрат x вот, Мен көшірдім. Ал балақтайын. Сонда 4 sin квадрат x тең 1-ге. Ә, sin kvadrat x тең. А, дәрже төмендігі сақта, кеттік. Дәрже төмендік. Ә, квадратқа керам алты бір ол. 4 темді, ауай төбір деп, дәрже төмендігі. 1 минус косинус 2x бөлінген 2 тең бірге төртті екіге 2 екі екімен жақшаны ашамын екіні бірге 2. екі екіні косқа көбейтемін екі кос екі икс тең бірге екі косинус екі икс тең бірге косинус екі икс тең екіден бірге ну то есть мынаны былай лақтырдым бірді бері әкелдім екіден бір жазтым бір қалды вот екі икс тең болады екіден бір қай градуста алпыста пи бөлу үш плюс екі пика да енді екіге бөлемін үшке екіні көбейтемін да алты плюс вот так екі дәрежесін төмендетеміз басқа амал жоқ бұл жерде вот ол бізде бір плюс косинус төрт икс бөлі екі а бізде бір плюс косинус алты икс бөлі екі тең бірге давайте бәрін екке өтейік былай сонда бір плюс косинус төрт икс қосылған бір плюс косинус алты икс тең екіні бірге өтеміз, екі болады бірақ екілер жолып кетеді қазір бірге бір досса екі мына екімен жол кетеді ал мынаны кос альфа қосу кос беттаға саламын қазір қараңыздар кос төрт икс плюс косинус алты икс ол екі косинус бірінші қосамын иә он екіге бөлемін бес енді аз и минус екі екіге бөлемін просто жеке жеке теңестіреміз енді косинус бес икс тең нөлге пи бөлі екі плюс пи нға пи бөлінген он плюс пи н бөлу бесво косинус ик нөлге ол пи бөлі екі плюс пика келесіне кеттік тангенс альфа минус тангенс бетта деп тұр ғой деймін иә соған салып көрейік кеттік қалай болады екен тангенс альфа минус тангенс бетта это синус альфа минус бетта үстінде астында косинус альфа косинус бетта вроде осылай значит мен мынаны бүйтемін ойбай т емес синус деймін вот бірінші үш икс азайту икс деймін астына косинус үш икс и косинус икс деп жазып аламын сонда мынау синус екі икс бөлінген косинус үш икс косинус икс осы сияқты бірінші топта болды ғой тең нөль тең емес нөл сонда қараңыздар синус екі икс тең болады нөлге синус қашан нөлді береді пикада и ол бізге пика бөлінген екіні аламыз иә осы жерден астынан косинус үш икс тең емес нөлге деп жазам. косинус қашан нөлді береді үш икс тең емес пи бөлу екіде тоқсанда и через каждый пи сайын қайталанады и мынаны үшке бөлемін былай сонда пи бөлінген алты плюс пи н бөлінген үш косинус икс тең емес нөлге иx тең емес пи бөлі екі плюс пи енді арызда давайте мына біріншісін салайық қызылмен алайын бірінші теңді вот бері саламыз бірінші к ның орнына нөлді берейік к ның нөл деп сонда нөл болады егер мына жерге k ның орнына бірді алсам пи бөлі екіні береді к ның орнына екіні алсам 2 екін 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 береді осындай береді ал енді мына тең еместерді көрейік бірінші мына жерге нөлді алайын нөлді алсам пи бөлу алтыны береді то есть отыз деген градусты береді вот мынаған тең емес крестик отыз бірді берсем пи бөлу ү алпысқа отызды қолсам тоқсан да алмайды екен ол уже екіні берсем значит примерно жүз елуде болады үшті берсем екіні берсек екі пи бөлу үш а нет екі пи бөлу үш деген ол бізде қанша жүз жиырма жүз жиырма отыз жүз елуміз иә жүз елу дұрыс үшті берсек үш пен пиға пи бөлу алтыны қосса пиға пи бөлу алтыны қосса жүз сеңге отыз екі жүз он это мына жер болады алмайды бұш жерді. бұл жерді вот төртті берсе төрт пи бөлу екі жүз қырық екі жүз қырыққа алмайды екен потом онда үш жүз отыз алмайды енді келесі мынаған кеттік нөлді берсек тоқсанды алмайды бірді берсек екі жүз жетпісті амайды онда менде тек үш деген градус қана болып тұр ғой видите мінкей мына үш жүз алпыс а нет жүз деген градус болып тұр жүз деген градус менде крестик болған жоқ значит жауабы менде жүз сексен болу керек иә қаза көрейік артындағы жауаппен отыз екі иә вот мінекей мынаны пи пика а нет не только жүз сексен менде еще и нөл қоршалып тұр екен ғой значит нөлде болады вот нөлде болады и через каждый пи сайын қайталана береді өйткені мінеке нөл мен жүз сексен арасы пи болып тұр вот нөл плюс пика или просто пика десек болады вот қайтадан формула салу керек болады бізге Так, мынаның біріншісін косинус альфа көбейту косинус беттаға салу керек болады ә, неге өйткені мына жерде целый форма жинайын десем ол болмайды өйткені онда ұрштар келмейді да вот төрт икс а мында уже төрт икс емес демек бұлар целиком формуланы бере алмайды кос альфа а нет кось син альфа көбейту кос беттаға салу керек волы син альфа көбейту кос бетта деген формула ол қалай так екіден бір синус Mm, альфа минус бетта или плюс бәрібір иә плюс бетта қосылған синус альфа минус бетта ну мұнда қайсысы минус қайсысы плюс екені бәрібір себебі ортада қосу тұр ғой қосылғыштардың орнын ауысырамен қосынды өзгермейді бірақ видите бірінші альфа синуста тұру керек демек мынаі синус төрт иксті бірінші жазып алайық бүйтіп синус альфа вот и потом косинус бетта деп ойлаймыз былай мына жерде тоже самое синус бес иксті бірінші жазып аламыз косинус икс тең вот енді формула саламын екіден бір синус деймін да бірінші екеуін қосам. қосамын төрт иксқа қосамын екі иксті вот қосу синус деймін да енді азайтамын төрт икстан азайтамыз екі иксті вот минус тоже мынаны екіден бір синус бірінші қосып жібереміз бес икс қосылған икс қосылған синус енді азайтамыз 5x азайтылған x. тең нөль бәрін екіге көбейтіп сонда синус төртке екіні қоссақ алты икс қосылған синус төрттен екіні асйсақ екі x азайтылған синус бес икске кы қоссақ алты икс азайту болады өйткені мына минус пен мына плюс жақша ашылғанда азайту болмайды мой синус төрт икс синус алты икстан азайтамыз синус алты иксті олар жойылады сонда Синус 2x, азайту синус 4x. Бұны мен син альфа азайту симбатта деген формулаға салатын боламын. Син альфа азайту симбатта, 2 синус, бірінші азайтамыз, 2x азайту 4x бөлі 2, көшініс, 2x қосу 4x бөлі 2 екі синус так төрттен екіні азырсақ минус екі минусын алдына шығарып жібемін екіге бөлемін просто икс қалады екі иксқа төрт иксті қосамын алты икс алтыны екіге бөлемін үш икс енді жеке жеке нөлге теңестіреміз синус иx тең нөлге косинус үш икс тең нөлге синус нөл болады это да үш икс тең болады косинус нөл болады тоқсанда плюс пи енді енді үшке бөлеміз сонда екі үшің 6 плюс пен бөлі үш ә, келесі 34 жасып көрсіңіз 7x жас қойам От, ауын жағын формалы саламын көйті көзбәті деген екіден бәр көрсіңіз бірінші 2 үн азитам 4x-тан азитам 3x-ті еті x қалады енді қосам 4 x қа қосам 3x-ті 7x болады Кос альфа көбейту кос батта деген формулаға салдық сөйтіп енді мына екіні пропорциямен мына жаққа лақтырып жіберсек болады ғой екі косинус жеті икс Тем болады косинус икс қосылған косинус жеті икс кос жетіні бері әкелсем екі кос жетіден кос жетіні азайтсақ просто косинус жеті икс қалады азайту косинус иксті бері әкеліп алам. тең нөлге мынаны кос альфа минус кос бетта салу керек минус екі синус бірінші екеуін қосамын жеті қа иксі тосам сегіз икс екіге бөлеміз төрт икс енді азайтамыз жетіден бірді азайтамын алты екіге бөлемін үш икс енді теңестіреміз жеке жеке синус төрт икс тең нөлге төрт икс тең болады синус қашан нөл болады бізде пикада икс тең болады пика бөлінген төртке синус үш икс тең нөлге үш икс тең пиенға. ға тең болады ен бөлінген үшке вот осылар бізде бөлек бөлек жауап болады қазір көрейік жауабымен тексеріп так бұл бізде да дұрыс 35 әртүрлі түбірлерінің санын көрсет дейді ойой мында каждыйдың дәрежесін төмендету керек болады мында маған ұзақ шығы так бірінші давайте синус квадратты төмендетейік это 1 минус косинус 4x бөлу екі мынаны это у нас 1 минус косинус үшті екіге көбейтемін алты икс бөлінген екі мынаны төмендетеміз бір минус косинус сегіз икс бөлінген екі бір минус косинус екі тең екіге давайте бәрін екеу ейтсақ чтобы мына бөліміндегі екіден құтылу үшін 1 минус косинус 4 x қосылған 1 минус косинус 6x қосылған 1 минус косинус 8x қосылған 1 минус косинус x икс болады екіні екіге көбейтемін төртке вот бәрін екіге көбейтіп тастадық енді мына бірлерді қоссақ тоже төрт шықпай ма екі үш төрт ол мына төртпен жоль кетеді вот ал қалғандарын бәрін давайте минус бірге көбейтп тастайық минус бірге көбейіп тастаймыз сонда мына минустардан құтылып алаы Кос 4x, қосылған Кос 6x, қосылған Кос 8x, қосылған Кос 10x. Енді біріктіру керек так чтобы қосындылары бірде өгірі қойма. Мысалы, 6 мен 8-ді қосысақ 14, 4-пен 10-ді қосысақ 14. значит мен кәзірміна Кос 6x-пен Кос 8x-ті біріктілем ол. Кос 6x, қосылған Кос 8x, осылар біреу ал cos 4 x пен cos 10x олар бөлек ә, біргетін болады вот енді мынаны косинус альфа плюс косинус бетта дегенге саламын мынаны мынны косинус альfa плюс косинус бетта так екі косинус бірінші екеуін қосамын алтыға сегізді қосамын алтыға сегізді қоссақ қанша он төрт екіге бөлеміз жеті икс косинус алтыдан сегізді минус екі екіге бөлемін бір ну то есть минусын жазаймын просто қосылған мынау тоже екі еселенген косинус бірінші екеуін қосамын он төрт екіге бөлемін жеті икс азайтамын алты екіге бөлемін үш икс вот енді екі косинус жеті икстарды тар сысына болады ғой мында бірдейлері бар ғой ішінде косинус икс қосылған косинус үш икс қалады сонда екі косинус жеті x жашан сынынан шығардық косинус жеті икс тең нөлге сосын косинус x плюс косинус үш x тең нөлге болады енді мынаны жеке жеке шығарайық каждый жеті x тең нөл болса жеті x тең болады нөл қашан бізде пи бөлі екі плюс пи н да жетіні бүйтіп былай бөлу қылып ба сонда пи бөлінген екі жеті он төрт плюс пи н жеті вот бір жауап осындай болады мынаны мында жазайық екіншісін косинус x қосылған косинус 3x тең нөлге мынау бізде 2 косинус x қа 3x 4 2 бөлеміз 2x x тан 3x қосамыз -2 2 бөлеміз просто x вот жеке жеке теңестіремін енді косинус 2x тең нөлге 2x тең π бөлу 2 плюс π қа 2 бөлеміз π бөлу 4 плюс π қа бөлінген 2 косинус сексен нөлге x тең болады пи бөлу екі плюс пи нге вот осындай <coughs> енді маған мына нөл мен тоқсанның арасындағы мәндерін табу керек қой демек мен қазір к ның орнына сандар қоятын боламын ә, давайте оны мына жоғары жағына табайық бірінші мынандай жауап болды бізде қараңыздар пи бөлінген 14 төрт плюс пи бөлінген жеті деген пи бөлінген жеті вот допустим n тең болсын нөлге онда менде пи бөлінген 14-тің өзі қалады. n тең болсын бірге. Онда пи бөлінген 14 қосылған p бөлінген 7 қалмай ма? Өйткен мен мұндағы n-нің орнына 1-ді қойдым ғой. Сонда p-ді 14-ке бөлсек, қазір калькуляторды ашайық, а? P деген 180 ғой, ді бөлеміз 14-ке. Это примерно 12.8 -де дейді. 12.8 -де деген градус ол жатады мында негізі он екі де сегіз это нөл мен тоқсанның арасына кіреді аралыққа кіреді бір жауап бар пи бөлінген жеті дейді давайте мынаны екіні ортақ бөлімге жасайық үш пи бөлу он төрт болады жаңа пи бөлу он төртті он екі сегіз қой соны үшке көбейте саламыз отыз сегізде бес дейді примерно примерно отыз сегіз ол да кіреді екінші жауап жауап тоже n тең бір енді n тең екі болса x тең болады пи бөлінген 14 плюс мына жерге нің орнына екі қоямын 2 пи бөлу жеті деймін так мынанан екіні 4 төрт пи ді қоссақ 5 пи бөлу 14 болады былай вот пи бес 14, бөлу давайте бүтейік жүз сексенді көбейтеміз беске и бөлеміз он төртке алпыс төртте екі дейді алпыс төртте екі үшінші жауап кіреді нөл мен тоқсанға шейін ннің орнына үшті қойсақшы егер так давайте мен мына жерді өше тұрайынм мына тұрайық сыймай жатыр вот болса пи бөлу плюс үш пи бөлі жеті болады мынаны екіні екі үшін алты жеті пи бөлу 14. жеті пи бөлі 14. есіне жеті пи бөлі 14 болса пи бөлі екін білмеймін олай пи бөлу екі а ол жауап болды енді мынаған кеттік онда екіншісіне кеттік келесіне берсек тоқсан болды мінекей тоқсанмен тоқтаймыз осы жермен вот кейін кейінгі градуса аз кетеді ғой явно мына аралықтан мына жерде к тең нөл болсын онда иx тең болады пи бөлінген төрт береді қырық бес а қырық бес деген бізде жатады ғой бұл жерде иә yeah? қырық бес деген жатады так сосын hmm. тең болсын бірге әртүрлі түбірлер так қырық бес дегенмен бесеу болды ик тең болады пи бөлі 4 төрт плюс пи екіні береді а, ол аз кетеді пи бор екіе 4 төрті қосақ аз кетеді ол болмайды мынау тоқсан ас кетеді қырық бес пен мында бесеу мына жерден n тең нөл деп алсақ егер мында онда пи бөлі 2 шығады ғой мына үшінші а тоқсан деген это уже болды ғой менде видите пи болды а маған айтқан мында әртүрлі түбірлер әртүрлі түбірлер болды қырық деген біреу алпыс төрт деген екеу пи екі деген үшеу отыз сегіз төртеу он екіде сегіз бесеу значит жерде бес шешім бар деген сөз хорошо келесі бірінші мында жүз сексен мен екі икстің тің ауыстырып алайық болат бір минус плюс синус плюс косинус дейміз да жүз сексен минус екі деп жаза аламын орындары ауыстырғанмен алдынан минус шықпайды өйткені косинус жоқ қой бізде вот бір плюс синус икс жүз сексене не істейді ауысады бірақ жүз сексені азайтсақ вот жүз сексенді азайтса мынау былай жүресіз ол жерде минус қой косинус бізде значит алдына минус қою керек мен плюсты өшіремін бүйтіп плюсты өшіреміз де алдына минус қоямыз ғой былай болы алдына минус қоямыз Енді косинус 2x ашу керек. Косинус 2x-тің 2x үш формасы бар ғой, ға соның ғана 1 2 sin квадрат деген ашайында, ұштап синус бар ғой, берілген деп тұр. Вот. 1 sin x 1 2 sin квадрат x. Бірлер жойылады. Sin x-ті жақшаны сатынан шығарамыз. 1 плюс 2 sin x. Синус x тен 0-ге, x тен болот пикаға. 1 плюс 2 синус x тен 0-ге, 2 синус x тен минус 1-ге, синус x тен минус 2-ден 1-ге. Ол бізде қандай болады? Минус 1-дің n плюс 1, пи бөлінген 6 плюс пика. Осынай ғой. Yeah. <coughs> Енді қараңыздар каның орнына сандар берейік аралыққа жүз мен екі жүз жетпістің арасына жату керек қой жоп жолы давайте мына біріншісіне қараймыз қараңыздар x тең деп тұр к тең нөл болсын онда нөл шығады k тең бір болсын онда пи дің өз шығад. P -ді, өзі шығады пи ді к ның орнына бір қоямын ғой к тең екі болса пиді екіге көбейтеміз екі пи бірақ мындағы пи деген жүз ол мына аралықта жатқан жоқ қой өйткені жүз сексеннің тең жоқ қой мынандай кіші деп тұр да қатаң емес та сондықтан бұл кірмейді екі пи аз кетеді үш жүз алпыс нөл жетпей қалады вот бұдан ешнәрсе шықпайды екен келесін жазайық қараңыздар минус бірдің n плюс бір дәрежесі пи бөлу алты плюс пи к пи н давай кеттік н тең нөл болсын мысалы x тең болады минус бірдің нөл қосу бір дәрежесі пи бөлу алты деген 30 ғой отыз плюс пи деген то жүз сексен көбейтілген жүз сексен нөл көбейтсек мына жақ 0 жоқ болады Ә, нөлге бірді қоссақ бір минус бірдің бір дәрежесі да минус бір болады сонда минус отыз шығады ал минус отыз жатқан жоқ n тең бір дейік минус бірдің бір плюс бір дәрежесі отыз плюс жүз сексен көбейту бір мынау екі болады сонда минус бірдің квадраты плюс бір болады ғой отыз плюс жүз сексен а ол екі жүз он то есть екі деген мынау жүз мен екі жүз жетпістің бар ғой значит екі жүз деген дұрыс жауап болады егер мен келесі екіні берсем үш жүз алпысқа кетіп қаламын а ол шықпайды маған екі жүз дейін ғой көрек екі жүз ба жауап иә екі жүз он волды егер енді оны пи десе, -да пиға айналдыр десе екі жүз пи ға көбейтіп жүз сексенге бөліп қоясыздар нөл мен нөл қысқарады жиырма бір мен он сегіз үшке қысқарадда жеті пи бөлу алты дегенді белгілейсіздер деген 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 деген. кеттік мына жерде керек мына екіншісінде косинус алты икс қосылған дейміз да Ә, кос квадраттың дәрежесін төмендетсек бұрыш екі еселенеді то есть екі еселенеді деген ол қалай ә, алтыны жазып алайын бірінші былай алты дейміз ә, потом бөлшек саламыз да бір плюс косинус енді мына бұрышты екіге көбейтеміз алты икс бөлінген екі болады алты мен екі қысқарады екі қалады мында косинус алты икс қосылған екімен жақшаны екіні бірге көбейтемін екі екіні косинусқа көбейтемін екі косинус кос алты икс қосу екі кос алты ол үш косинус алты болады екіні былай ақтырамыз бірден екі дасақ, минус бір косинус алты x тең минус үштен бір ойбай алтыны екіге бөлсе екі емес қой алтын екіге бөлсек мында үш қой е мое үш жазылу керек қой онда мына жерде үште жазу керек қой бйтіп емое қудыртық сонда үш косқа косты көз қоссақ төрт кос а мында минус екі мында төрт косинус болады мында минус екі болады сонда екіден бір болады төрт пен екі екіге қысқарады ғой алты икс тең дейміз плюс минус пи минус пи бөлінген үш плюс екі пи н емес па иә алты тең болады плюс минус так үшті ортақ берсек үш пидан пиді екі пи бөлінген үш плюс екі пи н и алтыға бөлеміз бәрін былай сонда мына екі мен мына алты қысқа тасында үш ма үш пен мына үш да тоғыз болады плюс мына екі мен алты қысқарады да үш келесіне кеттік дәреже төмендетуге саламыз бұл жерде ұм... а нет дәреже төмендетуге салмай ақ қойсақ та болады екен былай қараңыздар екі синус квадрат үш икс плюс косинус квадрат үш икс плюс синус үш икс тең бір дейді вот видите мынаны син квадрат плюс кос квадрат бірдей ғой бұрыштары значит бірге келтіруге болады ғой ол үшін мына екі син дегенде, екі рет жазамын ғой просто син квадрат плюс син квадрат деп те жазсақ болады былай қосылған cos квадрат 3x қосылған синус 3x тең бірге син квадратқа cos квадрат тоссақ это бір болады сонда бірмен мына бір жойып кетеді ғой мына жерде қалғандардан синус 3x ті жақшаң санына шығарып тастаймыз синус 3x қосу бір тең нөлге синус 3x тең нөлге 3x тең болады пик x икс тең болады пи к бөлінген үшке синус үш икс плюс бір нөлге синус үш икс минус бірге үш икс тең бұл так минус пи бөлу екі плюс екі пи каға. ға үшке бөліп тастаймыз бәріне пи бөлінген алты плюс екі пи ка бөлінген үш енді осы аралықтан сандарды берейік допустим мбір пи бөлу үшті алайық қараңыздар Пика бөлу үш к тең нөл болсын онда нөл шығады нөлді көбейтсек k тең бір болсын онда пи бөлу үштің өзі шығады k тең екі болсын онда екі пи бөлінген үш так пи бөлуш то алпыс екі пи бөлуүш то жүз жиырма берсек егер үш пи бөлу үш шығады иә к қойсақ онда ол пи жүз сексен вот мынаның өзінде бір екі үш төрт шешім бар екен мына біріншісінің өзінде әртүрлі төрт шешім бар екен енді екіншісіне кеттік ына біріншісін бітірдік осы жерден сызамын өйткені жүз сексен ары қойсам асып кетемін ғой уже түсінікті тең болса минус пи 0 алты плюс ноль болады екі пиді нөлге ғой минус отыз ол жатқан жоқ к тең болсын бірге минус отыз плюс екі пи көбейтілген бір бөлінген үш екі пи бөлінген үш деген это жүз жиырма жүз жиырмадан отызды 90. тоқсан солай емес па тоқсан тоқсан деген жатыр болады к тең болсын екіге минус отыз так жүз жиырманы екіге көбейтсек екі такек жүз екі жүз жатқан жоқ аскетті асп кетті болды дальше келмейді никак тоқсан деген бір жауап қана шығады екен бұл жерде мында екі үш төрт бес бес па отыз сегіз да бес дұрыс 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 дұр жауап шықты енді мынаны шығарып көрсек так бұны біз қалай алсақ болады мынаны конечно енді альфа плюс бетта деген формамен ашсақ болады әрине альфа плюс бетта бірақ олай ұзақ болып кетгенші маған мен лучше бүйтейін синус мынау икс плюс алпыс қой негізі мынау иә а мынау пи өл алты деген это отыз а отыз дегенді мен қазір былай аламын тоқсан минус алпыс деп аламын отыз дегенді вот осылай болады да. синус x плюс алпыс қосылған косинус тоқсан минус деймін да жерде алпыс минус икс шығады өйткені минусты жашаның сыртынан шығарып тастадым мен түбір ашты оң жаққа лақтыра так синус x плюс алпыс мында онда тоқсанды ауысып кетеді да синусты бермей ма алпыс минус иксті береді вот мынаны син альфа син, син альфа плюс син беттаға салайық екі синус бірінші екеуін қосамын өйткені ортада қосу тұр ғой қосылған алпыс минус икс бөлінген екі косинус енді азайтам. азайтамыз алпыс қосу иксті бөлінген екіге минус біраз үш болады онда алпыс та жойылады мына жерде наоборот икс та жойылады жүз жиырманы екіге бөлсек алпыс қалады екі иксті екіге бөлсек икс қалады синус алпыстың мәні түбір асты үш бөлу екі косинус икс тең минус түбір түш үш түбір асты төртті қысқартамыз екі мен екіні қысартамыз сонда анда бір қалады минус бір косинус қай жерде минус бір болады жүз де плюс екі пи н келесі қырғын жесеп үсті тен нөлге асты тен емес нөлге косинус к минус косинус үш икс тең нөлге кос альфа минус кос бтта саламын минус екі потом синустар синус, синус... минус екі синус так бірінші екеуін қосамыз иә иксқа шекс қоссақ төрт екіге бөлсек екі x енді синус x-тан шшексі айтамыз минус екі екіге бөлеміз просто x синус 2x тен 0-ге. Так, 2x тен 0 болады. Пика да, x тен пика бөлінген 2-ке. Сосын синус 2x тен 0-ге, x тен болады бенға. Асына еттік. Синус x тен 0-ге. x тен емес пенға. Значит, вот. мына жауаптың екі қарастырмай қойсақ болады екен, ол тенемес оған, видите? Значит, давайте мына жерден шеңбер салып тексермейміз ба былай өйткені бізде тең емес деген варианттар да бар ғой қазір ның орнына нөлді берсек это ноль к ның орнына бірді берсек пи бөл екі шығады тоқсан к ның орнына екіні берсек екі мің екіс сарып пиді береді үшті берсек үш пи а мында пи к ның орнына нөлді берсек нольді алмайды к ның орнына мында ның орнына бірді берсек пи вот мын жүз сексен алмайды значит менің жауаптарым уже тоқсанда ғана болады значит жауабы тоқсан болады потом екі жүз жетпіс деген жүз қосу керек қой оған қазір жүз сексен қайтаан осыны сондай ма өзі қырықта иә дұрыс так мына жерде алғаш екеуін біріктіре салайық вот кос альфа минус кос brat тағы минус екі синус тоғызға жетіні қоссақ бізде он алты екіге бөлеміз сегіз икс тоғыздан жетіні азайтамын екі екіге бөлемін просто икс мына екеуін тоже кос альфа минус кос беттаға саламыз значит плюс деп жазбау керек, ғой мен уже плюс деп жазбау керекпіз біз уже минус екі синус бірінші қосамыз екі икс азайтамыз синус x. енді жақшаның сыртына минус екі синус иксті шаптысақ тықсақ болады ғой онда ішінде синус сегіз икс қосу синус 2x қалады кеттік синус x тең нөлге сосын мында синус 8x плюс синус 2 x тен нөлге дейміз так мында x-тен болады пикаға мында сино альфа плюс син бетта саламыз ғой екі синус онды екке бөлсек бес икс косинус енді азайтамын үш икс синус бес икс тең нөлге бес икс тең пикаға x тең болады пика бөлу беске значит жауапқа мынаны алсақ болады мынаны емес өйткені пика деген азырақ кездеседі а пика бөлу бес это көбірек сондықтан пика бөлу бесті аламыз косинус үш x тең нөлге үш x тең так 0 болғанда пи бөлу екі плюс пи н да и үшке бөлеміз пи бөлу алты плюс пи н бөлу үш вот и мынаны да жауапқа аламыз еще қырық алты сол жағын формулаайық иә екі синус так екеуін қосамын бірінші сегіз екіге бөлемін төрт а енді косинус енді азайтамын екеуін төрт екіге бөлемін екі x тең синус төрт x а давайте мына синус төрт иксті минус қылып бері әкеле минус деймін да мына жерге минус дейміз да синус төрт x бері әкелеміз енді синус төрт ті жақшаның сыртына шығарамыз екі косинус екі x алу бір тең нөл сонда синус төрт икс тең нөлге төрт икс тең болады пенға, ға икс тең болады пи бөлі төртке екі косинус екі икс минус бір тең болады нөлге косинус екі икс тең болады бір бөлінген екіге екі икс тең болады плюс минус пи бөлу үш плюс екі пен. и бөлеміз пи бөлу алты плюс пи к воы келесі есеп бұл жерде біз не істесек болады мына жалпы негізі жеті пи бөлу екі деген өте үлкен градус болып тұр иә үлкен градус болса не одан тупа екі пи ді то есть жұп пиді азайтып тастаймыз қараңыздар жеті пи бөлу екіден азайтып тастасақ болады екі пиді азайтып тастайық жұп пиді екіні бе төрт үш пи бөлу екі Сонда мына жерге үш пи бөлу екі болады, бірақ орындарын алмастырып жүрсек болады косинусқа бәрібір ол үш пи бөлу екі минус екі деп орындарын алмастырайық болады үш пидан екі пи ді азайтамын просто пи ғана қалады ға ға. хорошо плюс төрт икс тоже екі пи азайттым деп ойлаңыздар үш пи екі пи тең болады пиға үшпе екі жүз жетпіс ауысады да синус екі икс алдында таңбасы азайтсақ былай жүреміз ол жақта плюс косинус пида ә, ауыспайды синус төрт иксті береді бірақ пиға қосса астар етеміз ол жақта синус минус қой значит алда минус келеді мынаны бері әкеліп алайық қараңыздар синус екі икс плюс болып келеді синус төрт икс енді мынаы син альfа плюс пен бетта алсақ болады ғой екі синус екеуін қосамын төртке екіні қассақ алты алтыны екіге бөлсек үш икс ә, косинус екі екіге бөлсек просто икс жеке жеке теңестірсек болады синус үш икс тең нөлге үш икс тең пи к бөлу үшке косинус икс тең нөлге тең пи бөлу екі плюс ға вот ә, мына жерде біз негізі өзіміз толықтырып жіберсек болады қараңыздар мынау а квадрат плюс б квадрат тұр деп ойлаймыз қараңыздар вот син төрт дәрежелі енді қараңыздар екі еселенген син квадрат кос квадратты өзім жазсам онда мынаның бәрі а плюс б ның сырттай квадраты то есть қысқаша көбейту формасын береді мынандай син квадрат плюс кос квадраттың квадратын беретін еді вот мында екі а б ғой это как екі абы. бірақ өзім жаздым ғой оны азайту деймін да қайтадан соны жазамын син квадрат ик кос квадрат иxс тең екіден бір син квадрат икс вот мына жерде негізі екіге көбейтіп екіге бөліп жіберсек сонда төрт син квадрат кос квадрат деген это синус квадрат екі иксті береді вот синус квадрат екі иксті береді ол өрнектерде өттік оны айп төрт син квадрат кос квадрат ол син квадрат еки иксті береді вот синус квадрат екі икс мынаның жақшаның бірді береді бірдің квадрат бір Ана арлақтырсақ лақтырсақ анаумен қосылады да екіден бірмен, екіден бірлер жоқ болады да просто квадрат болады енді дәрежеі төментүе салсақ болады ғой бір минус косинус төрт икс бөлінген екі былай өтеміз, екі тең бір минус косинус төрт икс төрт солға лақтырамын и анау былай барады минус бір болады то есть екіні былай лақтырдым минус бір болады это пи плюс екі пи бөлеміз сонда пи бөлі төрт плюс пи к бөлі екі сонда ма есеп пи 4 плюс пи ка бөлі екі дұрыс то мен толық квадрат жинадым да О, син альфа көбейту симбетталарға кос косқа кос, салу керек кос альфа көбейту кос бетта ол екіден бір косинус бірінші екеуін о азайтамын иә икс енді екеуін қосамын бес икс мынау син альфа көбейту то тоже самое кос бірінші азайтамын так бес икс азайту қоямын да енді қосам. жеті икс тең косинус жеті икс давайте бәрін өйтіп сонда косинус x плюс косинус 5x азайту косинус 5x қосылған косинус 7 x тең екі косинус жеті x кос 5x пен кос 5x жойылады мына екіні бері әкелсек минус екі болып келеді сонда кос жеті икстан азайтамыз екі кос жеті иксті это минус кос жеті икс қалады вот это как а азайту екі а деген сияқты одан минус а қалады сол сияқты мынау минус екі потом синустар кетпей ма тек қана қосамыз бірінші сегіз екіге бөлемін төрт икс азайтамын минус алты екіге бөлем үш икс Минусын алдынан шығарып тастадым төрт икс тең нөлге төрт ик тең пи каға тең болады пи бөлу төртке синус үш икс тең нөлге үш икс тең ә, пи н ға икс тең пен бөлу төрт пи бөлінген үшке н бұлар бірікпейді бірік бірік жауап бола береді өйткені төрт пен үш бір бірінен бір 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 кездеспейді пока так не істек болады мына жерде мынаны косинус екі альфамен ашсақ кос квадрат минус син квадрат деген шығады қазір қараңыздар синус икс бөлу екі деп тұр ғой а косинус екі альфамен ашамын мынаны екі альфа мен. ол кос квадрат x бөлі екі минус син квадрат x бөлі екі хорошо екі альфа мен. бірақ алдына плюс қоямын мында алдындағы минус мына ортадағы минуста плюс қалады енді бір дегенді де ашсақ болады бір деген де бір да син квадрат x бөлі екі қосылған кос квадрат x бөлі екі деп ашып болады сонда кос квадрат пен кос квадрат жойылады төрт синус x бөлі екі син квадратқа син квадратты қоссақ екі синус квадрат x бөлі екі болады енді екі синус x бөлі екіні жақшан сыртына шығарамын сонда екі плюс синус x бөлі екі қалады синус x бөлі екіні нөлге теністіреміз. x бөлі екі тен пи к ға екіні былай ақтыра саламыз екі пи к Так, 2 плюс синус x бөл 2 тен 0 ге, синус x бөл 2 тен минус 2 ге, шешім жоқ екені, минус 1 мен 1-дің арасынан жату керек ге. Ексересі қысонғысын 2 пика кадрос. Бүнге аяқталды, келесі сауыққа кезескенше сауыңыздар.